Тәрбиеші адам мәңгі нұрдың қызметшісі. Өз шығармамнан. Тәрбие дегеніміз тәрбиеленушілерді белгілі бір адамгершілік дағдыларын меңгеруге үйрету мақсатындағы бір адамның екінші адамға жасайтын ықпалы деген сөздің мағынасы тереңде. Тәрбие адамгершілік, кішіпейілділік, мейірімділік, үлкенге құрмет, кішіге ізет, имандылық, отансүйгіштік, сенімділік, сыйластық, дербестілік, еңбекке баулу ұрпаққа берілетін қасиеті мен байлығы болып табылады. Осы сөздерді ұрпақ сабақтастығына жеткізу де оңай емес. Жеткізіп қана қоймай, келешек ұрпаққа осы асыл қасиеттерге тәрбиелеу үлкен жауапты іс. Бала күнімдегі бала бақшадағы тәрбиешілерді ұнатпайтын. Өткені олардың айтатын сөздері «жатамыз», «ұйықтаймыз», «тамаққа» деген сөздері құлағыма жатталып қалған. Әйтеуір бәріміз орындықтарымызды құшақтап жүгіріп тамақтануға асығатынбыз. Сол бала бақшадағы ерекше тұлға ол тәрбиеші. 2011 жылы Астанадағы Қаржы академиясына ата-анам оқуға түсірді. Жатақханаға орналастым. Ең бірінші мені қабылдаған сары шашты, келбеті тартымды, жүзі жылы Қарлығаш Рахымжанқызы. Орыс мектебін бітірген, кеңес үкіметінің көзін көрген аяулы жар, асыл ана, мейірімді әже Қарлығаш Рахымжанқызының орны ерекше. Әрдайым күлімдеп жүретін тәрбиешіммен сөйлесу бір ғанибет. Ішкі сырыңды, қызықты оқиғаларымды айтып, күліп алатын, немесе ол маған ақыл кеңестерін айтып, қиын кезде қолдау көрсетіп өзінің өткен кеткен оқиғаларын, соның ішінде жатақханадағы балалардың істеген қылықтарын айтып баяндайтын. Самал құрбым екеумізге басыңа ки, қалың ки, тоңасың деп айтатын. Сонда ана жүрегі бірдей дейді ғой. Анамыздың сөзін айтып, жақсылық ойлап уайымдайтын. Әр мереке сайын қаржыгер күні, тәуелсіздік күні, жаңа жыл, 8 наурыз, қыз сыны сияқты мерекелерде қыздар ұлдарды жинап мерекелік іс-шараға дайындатады. Мерекелік шарада неміс, өзбек, орыс, қырғыз, түрік, тәжік сияқты ұлт өкілдерінің балалары қазақ балаларымен араластырып, қазақ тілін білсін, естісін, үйренсін деген ниетте кішкене ғана мерекелік іс-шаралардың нәтижесі тәлім-тәрбиемен, керемет мәліметтермен, жүрекке ой түйетін, ойға ой қосатын ақпараттармен және фотоға түсумен аяқталатын. Мінекей, осылайша бір ата-ананың үлкен ұлымен, бір ата-ананың кіші ұлымен, бір ата-ананың жалғыз қызымен, бір ата-ананың ерке қызымен ортақ тіл тауып, бар уақытын жұмсаған Қарлығаш Рахымжанқызы. Балам дейтін ел болмаса, елім дейтін бала қайдан болсын деген алаш көсемі Ахмет Байтұрсынұлы. Тәрбиешілер қай кезеңде болсын, ертеңгі ұрпақты тәрбиелеуге бар ынталарын жіберу олардың сүйікті ісі. Ендеше, тәрбиешінің әр күні ізденіспен, тәуелсіз елдің ертеңгі азаматтарын тәрбиелеу мақсатында олардың әр қайсының еңбегі қашанда құрметке лайық. Қарлығаш Рахымжанқызы, сізбен танысқаныма өте қуаныштымыз. Сізге алғысым шексіз.